биыл зорлық зомбылық қылмыстарының көрсеткіші үш есеге азайған бұған президент жолдауын жүзеге асыру мақсатында жазаның қатаңдатылуы себеп жалпы елімізде өткен сегіз айдағы қылмыс былтырғысынан 35 бес төмен деген. орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте бас прокурордың орынбасары марат ахметжанов осылай деді сегіз айда орлық елу ал бұзақылық қырық алты процентке деген. жалпы заңнамаға енгізілген толықтырулар мен өзгерістер елдегі құқықтық тәртіпті нығайтып қылмыстық ахуалдың жақсаруына едәуір ықпал еткен Алтырғы жолдауға сәйкес аса қауіпті адам өмірінімен мен денсаулығына қарсы қасақана қылмыстар үшін жаза күшейтілді атап айтсақ адам өлтіру зорлау педофилдер экстремистер көнегі ұрылар браконьерлер есірткі үшін жаза өсті бұл өзгерістер желтоқсанда айында парламент қабылдаған өз заңда өз орнын тапты қытайда сотталған қазақстандық ақжарқын тұрлыбайды елге қайтару мүмкіндігі бар ол үшін сотталушының жаз, жазбаша өтініші керек әзірге мұндай құжат бас прокуратураға әлі түспеген қазір оған қатысты өмір бойына бас бостандығынан айыру туралы сот үкімі заңдық күшіне енді қазақстан мен қытай арасында сотталған азаматтарды беру туралы келісім бар құжатқа сәйкес хабарлама жіберілсе ақжарқын өз елінде жазасын өтей алады